Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбекқызы. Кеше облыстық әкімдікте өңір басшысы Алтай Сейдірұлы Көлгінов Италияның Қазақстандағы елшісі Стефано Раваньянды қабылдады. 2015 жылы Батыс Қазақстанның Италиямен арадағы сыртқы тауар айналымы 3,2 миллиард ақш долларын құраған. Өткен жылы өңірімізге Италиядан жалпы сомасы 148,1 миллион доллар төңірегіндегі тауар импортталса, Италияға экспортталған тауарлардың жалпы құны 3 миллиард доллар болды. Өз сұхбатында еші экономикалық серіктестікпен қатар білім мен мәдениет саласындағы қарым-қатынасты дамытудың маңыздылығын тілге тиек етті. Talk about this one. So the investment project in RASC, we talked about cooperation between universities. We have many initiatives going on between universities from Italy and Kazakhstan, and I'd like also RASC to be part of that. We talked about culture, because this is the year of Italian culture in Kazakhstan, and we'd like also to have an event in Uralsk. Біз осы кездесуде жаңағы Алтай мырзамен бірге инвестициялар туралы және де Италия мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынас, сонымен қатар Орал қаласында болатын бір мерекелер туралы сөйлестік. Сонымен қатар Италия мен Батыс Қазақстан, соның ішінде Орал қаласындағы университеттердің арасындағы қарым-қатынас туралы әңгіме соқтық. Осы жыл ішінде тек қана Қазақстанның Астана, Алматы қалаларында емес, сонымен қатар Орал қаласында да белгілі бір Италияның қатысуымен мереке жүргізетін айтылды. We are still planning. I mean, we already had many from classical music to jazz to exhibitions. Біз әлі де оны жоспарлап жатырмыз, себебі осы күнге дейін Италияның қатысуымен көптеген мерекелер, соның ішінде джаз концерттер, классикалық концерттер өтіп жатты. Әлі де жоспарлауда қандай мереке болатын? Maybe, I mean, besides economy, besides energy, because energy we already know what we have. Энергия мен сонымен қатар экономикадан басқа қандай жаңағы білім саласында, сонымен қатар мәдениет саласында қандай қарым-қатынас жасай аламыз, соны түсіну үшін келген адамсың. Биыл Орал Тасқалата жолының 27 шақырымы жөндеуден өтетін болады. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша жөнделіп жатырған көлік жолын күрделі жөндеуден өткізуде жаңа технология қолданылып жатыр. Мердігерлердің жұмыс барысымен Батыс Қазақстан облысы әкімі Алтай Көлгінов аяқтай барып танысып қайтты. Бірге көрелік. Жолдағы жөндеу өткен жылы басталды. Былтыр 13 шақырымына екі қабат асфальт төселсе, биыл осы жұмыс жалғаспақ. Қазіргі кезде құрылыс аумағы жабылып, қырылып алынған ескі асфальт пен көліктердің сағатына 50 шақырым жылдамдықпен жүруіне арналған айналма жолы салынуда. Ал жалпы жоспар бойынша 100 шақырым жөнделуі тиіс. Құрылыс нысанына аяқтай барған облыс әкімі мердігерлерден сапаға айрықша көңіл бөлуді сұрады. Очень важно, чтобы температуру соблюдали, совершенно перегрева не было, чтобы соответствующее количество, объеме, что положено, и лаборатория все это проверяла. Совершенно верно. Понятно, что технадзор есть, понятно, что есть контроль со стороны госорганов, но самый главный контролер – это совесть. Совершенно верно, но тем не менее мы еще же на 5 лет гарантию даем. И я думаю, что нелогично делать как попало, чтобы потом 5 лет это все переделать за свой счет. Кепілдік бойынша мердігерлердің 5 жыл ішінде жолдан ақау табылса, өз қаражаттарымен қалыпқа келтіруі мойындарында. Біз осы жылды сапа жылы деп жарияладық, дейді жол жөндеушілері. Проект один, автор проекта один, поэтому здесь. Бұл жобаның авторы бір адам. Жолға жаңа технология бойынша ұсақ тас үйіндісі мен мастикалық асфальт бетон төселеді. Бұл технология өте берік болып келеді, ұзақ уақыт бүлінбей сақталып қалады. Сондықтан да сапа талаптары көңілден шығады деп ойлаймыз. Транзиттік жол Ресейдің Саратов облысымен байланыс орнатады. Жалпы нұрлы жол бағдарламасы бойынша 5 миллиард 500 миллион теңге осы жолға бағытталса, биылға 1 миллиард 600 миллионы бөлінген. Орал Тасқалата жолына алғашқы рет облысымызда геотекстиль әдісі қолданылады. 27 шақырымдай қашықтыққа мынадай материалдан жасалған геотекстильді материал төселінетін болады. Оның ерекшелігі жолдың бетіне жиналған суды астыңғы қабатқа өткізбейді, яғни дымқылдан асфальттың бұзылып кетуінен сақтайтын болады. 4-ші шақырымнан 31-ші шақырымға дейінгі аумақта биыл тас жол Переметный ауылынан асады. Жолдың ені бұрын 6 метр болса, жөндеуден соң 9 метрге дейін кеңейтін болады. Өңірімізде егер 6500 шақырымның үстінде ұзындығы жолдар болатын болса, соның 1400 шақырым үстінде ол республикалық маңыз бар жолдар, қалғандары облыстық және аудандық маңыз бар жолдар.
Биыл республикалық маңызы бар жолдардың 100 шақырымын күрделі жөндеуден өткізетін боламыз. Ол осы Зеленов ауданында, Тасқал ауданында, Қазталов ауданында, Қаратөбе ауданында, тағы Бөрлі ауданында, тағы бір қатар аудандарда. Жол құрылысы 2018 жылы аяқталмақ. Эльмира Рахмешова, Махамбет Қансултанов, Александр Грабрев, ТДК Қырғыға, телеарнасы. 12 жылдық білім беру жүйесі тиімді ме? Қазір қоғамда жиі талқыланып жүрген 12 жылдық білім беру жүйесіне қатысты халықтың көкейінде сансыз сұрақтар сайрап тұр. Былтырғы оқу жылынан бастап еліміз бойынша 30 мектеп пилоттық жобамен 12 жылдық білім беру жүйесіне көшкен еді. Сол мектептердің қатарында Батыс Қазақстан облысы бойынша шаған жалпы білім беретін мектеп пен қаламыздағы нөмірі 36 білім беретін орта мектебі бар. Осы бағыттағы жұмыстарын жандандырып, білім беруді жаңа жүйе бойынша жүргізіп жатыр. Нөмірі 36 мектепте бүгін облыстық семинар өз жұмысын бастады. Семинарға облыс бойынша 44 мектептің ұжымы қатысып, 12 жылдық білім беру жүйесінің тиімділігі туралы талқылап жатыр. Бір жыл бойына осы жүйені тәжірибеден өткізген Ақсанов атындағы мектептің мұғалімдері алыс ауданнан келген педагогтарға жаңа жүйенің мақсатын түсіндіріп, әдіс тәсілдермен бөлісті. 12 жылдық білім беруге көшу бүгінгі таңда бұл бір жыл бойына апробациядан өтіп жатқан болатын болса, өздеріңіз естіп біліп жатырсыздар, бізге алда үлкен өзгерістер, үлкен жаңалықтар күтіп тұр. Ол 1 қыркүйектен бастап, осы 2016-2017 жылы оқу жылынан бастап, жалпы 1 класс 12 жылдық білім беру жүйесіне көшеді деп отырмыз. Елімізде абақтыдан мерзімінен бұрын босатылған сотталғандарды қоғамнан алыстатпай, керісінше оларға әлеуметтік құқықтық жағынан барынша қолдау көрсету күн тәртібіндегі басты мәселе. Кеше Батыс Қазақстан облысы прокуратурасында өткен брифингте осы мәселелер ортаға салынды. Брифинг төңірегінде толығырақ ақпарат Болат қызы жалғасын. Еліміздегі қылмыстық заңнаманы ізгілендіру аясында түзету мекемелерінен босап шыққандардың саны соңғы 2 жылда 4000-нің үстінде адамды құраған. Бұл көрсеткіш 2013-2014 жылдармен салыстырғанда 2 есеге көп, дейді баспасөз брифингінде сөз алғандар. Қазір уақытта түрмеден ерте босау, сосын жаза тағайындалған жазаны өзгерту 2 түрі бар босап шығудың. Оның бірі айыппұл төлеу арқылы босап шығу. Былтыр айыппұл төлеу арқылы босап шыққан тұлғалардың енгізген суммасы 11 миллион теңгеден асып құраған болса, биыл осы 1.90 бойынша 4 миллионның үстінде бюджетке қаражат түсті. Осы ретте мемлекет танытқан игі іс аясында мерзімнен бұрын шартты түрде босау мүмкіндігін иемденгендердің сыртқы өмірмен тығыз байланысуы, уақытылы ем-дом шараларын қабылдап, еңбекке араласуы ең өзекті мәселе. Айталық, бүгінгі күні Батыс Қазақстан облысы бойынша сотталғандарды жұмысқа орналастыру ісіне небары 3% квота бөлінген. Бұл көрсеткіш ізгілендіру жолымен абақтыдан босаған 100 сотталушыға жеткіліксіз. Осы ретте прокуратура мамандары квота көлемін 5%-ға дейін көтеру мәселесін де жиындарда жиі көтеріп келетіндерін айтады. Указанная тенденция. Шартты түрде бас бостандығынан айырылған және жазасын өтеп абақтыдан шыққан азаматтарды жұмысқа орналастыру үлкен мәселе. Осы ретте жергілікті атқарушы органдармен жұмыспен қамту мекемелерін бірлестікте жұмыстануға шақырамын. Сотталғандар екі қолына бір күрек тапса, қылмысқа екінші рет бара қоймасы анық. Темір тордың әр жағында болғандардың жасаған қылмысын қайталамау жағдайы да көңіл қуантады. Мәселен, өткен жылы бұл көрсеткіш 5 қылмысқа жеткен болса, ал биылғы жылы 3 қылмыс көрсеткішіне ие. Ситуация на сегодняшний день такая. Сотталғандардың қайта қылмыс әрекетіне бармауына пробация қызметі жұмысының нәтижесі дер едім. Өткені абақтыдан қоғамға қосылған сотталғандарды дұрыс жолға түсіру ісімен бірінші кезекте пробация қызметі айналысатын айта кеткен жөн. Бүгінгі күнге дейін түрлі қылмыс әрекетімен темір торға қамалғандардың жалпы саны 60 000-нан астам болса, қазіргі таңда олардың саны 38 000-ды құрап отыр. Едәуір көрсеткіштің үлес салмағы мемлекет сотталушыларға танытқан ізгілендіру реформасы болса керек. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Алматы қаласында пауэрлифтингтен өткен ел чемпионатынан жерлестеріміз жүлдемен оралды. Батыс Қазақстан облысынан барған 27 спортшы 7 алтын, 6 күміс және 5 қола медальді қанжығаларына байлаған. Ал сайысқа қатысқан жас спортшылардың бірі Яна Романова бұл сайыста аталмыш спорт түрінен 12 мәрте әлем рекордын жаңғыртып, 1 алтын және 1 қола алқаны иеленген.
Было очень много народу, все старались занять какие-то места. Сайыс Алматы қаласында өтті. Онда көп адам болды. Барлығы жүлделі орын алып, рекордтар орнатуға тырысты. Нәтижесінде мен 12 рет рекорд орнаттым. Бұл оңай болған жоқ. Әзірге айтарымыз осы. Амандықпен көріскенше.